Сессияның күн тәртібіне ұсынылған 5 мәселенің алғашқысы мемлекеттік жекешелік әріптестік жобалары бойынша міндеттемелерді қабылдау туралы шешімге өзгерістер енгізу. Екі жобаны ұсынғанбыз. Бірінші Шымкент қаласы әкімшілік іскерлік орталығында өнер мектебінің құрылысын салу және пайдалану. Оның қазір осы 2019 жылдан 2020-2034 жылға дейін өтемақысын төлеу, сыйақыларын төлеу кестесін ауыстыру жөнінде ұсыныс енгізіп отырмыз. Екінші мәселе Шымкент қаласы Еңбекші ауданы аумағындағы балалар спорт және жаттығу алаңшаларын абаттандыру мен күтіп ұстау бойынша 2019-2024 жылғы шығындарды өтеу кестесін 2020-2024 жылдарға өзгерту жөнінде ұсыныс беріп отырмыз. Бюджеттік қаржысын үнемдеуге бағытталған бұл шешімді депутаттар бірауыздан қабылдады. Қала іргесіндегі ауылдарға қатынайтын әлеуметтік мәні бар қоғамдық көліктердің бағытын бекітуге де ешкім қарсылық білдірмеді. Өткен әкімдердің соңғы есептерінде шалғай ауылдарға қатынайтын көліктердің жұмысына қатысты халық көпсін айтқан болатын. Бүгін сессияда 7 әлеуметтік маңызы бар бағытты қостық өзіміздің тізімге. 21 болған, бүгін таңда 28-ті құрайтын болады. Ол 7 бағыт біздің бүгін таңда Самалы 3, Құрсай, Айқап, Ақжайық деген шағын аудандарға қатынайды. Сәуле, Забадам, Сайрам деген бағытты шағын аудандарға қатынайды. Ол бағыттар өз-өзін ақтамайтын бағыттар болуына байланысты субсидиялауға жатады. Сессияда Шымкент қаласының аумағын абаттандыру қағидалары да бекітілді. Шынар Оразова, Давран Абдиев, Нұргелді Сәдуақас, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.